Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев, «Таза Қазақстан» бұл бір реттік науқан емес, ол күнделікті өміріміздің дағдысына айналуы тиіс деген еді. Бұл жоба аясында еліміз бойынша көптеген шаралар ұйымдастырылды. Соның ішінде Қызылорда облысының өзінде 600 мыңға жуық тұрғын қатысып, 20 мың тонна қоқыс шығарылған екен. Жалпы бұл өңірде өзге де қандай экологиялық жағдайды жақсарту мақсатында істер атқарылып жатқанын бағамдау үшін біз Сырдарияның оң жағалауында орналасқан Қызылорда қаласына табан тіредік. Ендеше арнадан алыстамаңыздар. Біз дәл қазір Қызылорда қаласының орталық алаңындамыз. Бұл алаң былтыр ғана жөндеуден өткен екен. Дәл қазір тұрғындар да демалып, жастар өздері шахмат ойнап жатқан секілді. Бұл орталық алаңға қаншалықты жиі келесіңдер? Сабақтан шыққаннан кейін келіп, осылай демалып, шахмат ойнап, таза ауада. Сөйтіп, сәл-пәл мысыр кететініміз бар. Жалпы Қызылорданың ауасы таза ма? Қызылордада халық саны сәл аздау, сондықтан көпте кептеліс болып жатпайды. Сол себепті сәл ауасы тазалау. Бұлай бәрі айтады негізі, ағаш жоқ, жасыл емес деп. Жоқ, ағаш бар. Ал президентский паркке барсаңыздар, түптен көп. Адам өміріне қолайлы орта қалыптастыру мақсатында облыс, Қызылорда облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес бізде бірнеше сквер аллея парктерге қайта жаңғырту жұмыстары, абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Одан бөлек Батырхан Шүкенов атындағы саябақ бар және Қорқыт ата атындағы саябақтың жобалау жұмыстары қолда жасалды. Өзіміздің жергілікті жобалаушы ұйымдармен аттракциондарды қайтадан жаңадан салынады. Гүлзарлар, субұрқақтар, жарық шамдар, орындықтар, брусчаткілер қайтадан жаңғыртылады және ол жерде адамдардың серуендеп жүруіне арналған алаңдар, спорт алаңдары, фудкорттар, кәсіпкерлерге де арналған ішінде орталықтар болатын болады. Жалпы Қызылорда өңірінде кешенді атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесі қала ішінде де, табиғи қоршаған ортада да байқала бастаған. Оны қала тұрғындарымен қатар урбанизация жағдайындағы жыртқыш құстардың экологиясы атты жобамен айналысып жүрген зерттеуші маманды алға тартып, құстардың көбею динамикасы байқалатын тіліне тиек етті. Жалпы құстар өте табиғи қоршаған ортаның өзгеруіне мықты индикатор түрі болып табылады. Жылдам әсер беретін. Сырдария өзенінің төменгі ағысында қара терең ауылы бар. Сол ауылдың ауылда кәртіма көлі бар. Сол кәртіма көлінде де 3 жылдық зерттеу жұмыстары жүргізілген болатын. Сол жылдары көлге дариядан су жақсы көлемде түсіп тұрғандықтан біз 3 жыл уақытта құстардың жалпы өсу динамикасын байқадық. Соңғы жылдары қарап отқан жаймен бақылап отқан нәрсеміз ол курганник деген құсымыз бар, ірі жыртқыш құстардың бірі болып табылады. Сол құстың мына қоқыс аймақтарынан қоректенуі өте қатты алаңдатушылық тудырып, және де мынау ғалымдардың ортасында сол тақырыпқа мақала жазып, ізденістер жазып, әрмен қарай зерттеуіне негіз болып отыр. Тамақтың қалдықтары әртүрлі барлығы сол жерде болады. Ол өз өзін қинамайды, бұрынғыдағыдай аңшылық жасап, жыртқыштық жасап, белгілі бір өзінен ұсақ құстарды аулап, іздеп қиналмайды. Ашық жатқан алаңнан жаңағы қоқыстардағы тамағын, азығын алады. Зерттеудің алғашқы болжамдарынан ақ қала тұрғындарының саны мен санкцияланбаған қоқыс алаңдарының артуы аң құстардың тіршілігіне өз әсерін тигізбей қоймайтынына көз жеткізуге болады. Демек, бұл санның тағы да кеми түспесі үшін қоқысқа байланысты мәселелердің ылғи назарда болғаны жөн. Бізде қоқыс полигондарын қазір таңда біз осы именно жаңа айтып өттім ғой, тазалық мекемесінде қазір таңда 600-ге жуық жұмыс жасайды. Соның ішінде 20 шақты жұмысшы осы қаланың ішінде заңсыз тастау полигондарды, мусорларды тастайтын жерлерге біз андай временный камералар қойып отырмыз. 40 шақты временный камера қойып, сол камерамен заңсыз тастап жатқан мусордың барлығын жаңа тастап жатқан азаматтарды жаңа мекемелерді ұстап тиісті шарасын көріп жатырмыз. Сосын ол жерлердің барлығын мүлдем жоюға жұмыс жүргізіліп жатыр. Өңірде қоқысты қайта өңдеу бойынша неше кәсіпорын жұмыс істеп отыр және жалпы осы қоқысты тазарту ісі сіздерде жүзеге қалай асып жатыр? Бізде осы 20 шақты кәсіпкерлер бар. Олар кардон, жаңағы пластмасс, темір,
жаңағы сонда қалған мусорларды арнайы келіп бізде енді сұрыптап алатты, жаңағы өңдейтін жаға өздері сыртқа тасуда. Бейіл Корея мемлекетінен инвестор тартылып адыр, қазір таңда оның құжаттар рәсімделді. Аталған инвестор, аталған жаңа мусорны нені полигондағы бүкіл мусорды жина неғылат, арнайы сұрыпталыдан өтпей қалған мусорды жығани жасап, энергия көзін жасауға сондай несін қазіргі таңда ФОСын дейді, документті құжаттарын алып келіп неғылды. Қазіргі таңда ол мекемеге 4 гектар жерді бөліп, құжатын рәсімдеп біз бердік уже. Біз Қызылорда қаласының сол жағалау мөлтек ауданындамыз. Бұл жақта қаншалықты қоқыс жиі тазартылатынын анықтау үшін дәл қазір біз осы қоқысты тазалаумен алысып жатқан маманға келдік. Қарапайым тұрғындар жәшіктің ішіне тастаймын, дәл осылай шашып кете береді. Әр түрлі тастайды. Енді қала тұрғындарына айтар өтінішіңіз бар ма? Өтініш болған соң осы контейнерге салса екен, жөндеп жерге тастамай салған. Басқа не? Жалпы қаншалықты жиі шығарып тұрасыздар қоқысты? Күнде 2 машина ғой. Осы бір мөлтек ауданның өзін екі рет алып келесіздер ма? Өзіміздің алып жүрген жерімізде 2 машина шығарамыз. Бүгінгі таңда техникалық базаларыңыз қандай деңгейде, және осы қысқы маусым келе жатыр ғой, дайынсыздар ма? Әрине, Қызылорда тазалау мекемесі қысқы мезгілге дайын. Қазіргі таңда барлық техникалар мынау 2022-2024 жылдар аралығында облыс әкімінің тікелей қолдауымен базамыз 80% жаңартылды. 70-тен астам техникалар келді. Арнайы техникалар бар, оның ішінде жаңағы қоқысты арнайы техниканы алып кететін және жаңа қыс мезгілінде қар тазалайтын, қар шөткілейтін техникалардың бары жаңартылды. Қаламыздың аумағы кеңеюіне байланысты техникалар санын да көбейту керек. Сондықтан қазір қаламызға барлық техникалардың бәрі алынды, жеткілікті және қаламызды қамтамасыз етіп отырмыз техникалармен. Тазалыққа келетін болсақ, енді бізде аймақ басшысы осы көктем айынан бастап әр апта сайын сенбіліктер ұйымдастырылып жатыр. Енді барлық тиісті қызметкерлер, тиісті мекемелер өз айналаларын жуып тазалап, краскілеп, әрлеп, әттеп сондай жұмыстарын жүргізуде. Енді бұл жұмыс қазір осы неге дейін қараша айына дейін болады, содан кейін келесі жылы қайтадан уже осындай жұмыстарды арнайы жүргізіп жалғастыратын боламыз. Күздің қараша айы қыс жақындаса да Қызылорда қаласының жастар ботаникалық паркке келіп Таза Қазақстан сенбілік акциясына байланысты іс жүргізуде. Дәл қазір өздерімен тілдесеміз. Есімің кім? Yes. Yes. Жалпы қаншалықты осындай тазалық акциясына жиі қатысып тұрасыңдар? Нормально. 1-2 ай. 2 ай сайын. Бұндай тазалық акцияларына шығып тұру саған қаншалықты қызық? Таза ауа кабинетте отқаннан қарағанда. Таза ауада 1-2 сағат. Жұмыс істеп дейсің ғой? Қолың қалтада сенбілік акциясына шыққан адамға ұқсамайсың. Жалпы жастардың жұмысты бақылап жүрген ғой негізі. Сапалы жұмыс істеп жатыр ма, сапалы жұмыс істемей жатыр ма, сол ғой. Таза Қазақстан акциясының мәні қандай? Таза Қазақстан сол Қазақстан елімізді көркейту ғой жалпы. Елімізді алға шығару басқа елдерден. Сол енді Қызылорда қаласы сол көркем, әдемі, таза қаланың қатарына жата ма? Әрине. Осында жастар тұрғанда жатпайын десе жатады ғой. Енді қол қалтасын қолына салып алған жастар қалай болады ғой? Істеп жатыр ғой, просто шаршап қалдым кішкене, демалайын деген ғой. Жастардың осындай сенбілік акцияларына қатысуына деген ынта жігері қандай? Ынта жігері өте жақсы, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай өз жұмыстарын, өз үлесін қосып жатыр. Бізде есепте енді көбінесе жастар ғой. Қазіргі таңда Таза Қазақстан акциясына жалпы барлығы қатысып жатқаннан кейін есеп өсті деп ойлаймын. Сосының алдында біз Ақмешіт мөлтек ауданында болдық, президент саябағында болдық. Ақмешіт, Перовск, Қызылорда. Атауы бірнеше рет өзгергенмен қалыптасу тарихында маңызын жоғалтпай келе жатқан өңірдегі экологиялық ахуал осындай деңгейде. Тазалықты дәріптеп оның өңірлердегі деңгейін бағамдайтын Таза Қазақстан жобасы өз әдетінен жаңылмай басқа қалаға аттанады. Келесі аптада кездескенше.